Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Турбо Қазақ, және де бүгін біздер осындай ұшатын Steal a Brainrot режимін ойнайтын боламыз. Кеттік! Так, достар, бұл серверге мен жап жаңа кірдім, яғни осы серверді жаңа білдім. Бұл сервер Steal a Brainrot режимі, бірақ бұл жерде біздер Brainrotты өздеріміз алмаймыз, ал яғни ұшып барып аламыз, осылай ұшамыз. Huh? Huh? Мына қанаттар деген соншама әдемі да, достар, мынаны қараңдар. Достар, осы видео басталмас бұрын осы видеоның астына лайк басып, комментарий қалдырып және каналға тіркеліп кетейік. Ал біз кеттік. Так, достар, біздің базамыз міне осы. Менің есімім осы ойында Брайан. Базаны көтеру үшін бізге 250 мың доллар керек, бірақ әзірше ондай ақша бізде жоқ. Біздің қалтамызда қазір 228 доллар бар. Және так, бізде көріп тұрғаныңыздай брейнрот та жоқ, себебі мен осы ойынды енді бастадым. Ендеше, достар, кеттік, бірінші рет ұшып көрейік. Опа, көрдіңдер ма қалай ұша алатынын? Так, бізге брейнроттар керек. Давайте осыны алайық. Так, кеттік, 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 давай, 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 и көтерілеміз. Опа, көрдіңдер ма, достар? Оңай, оңай сияқты, бірақ менің ойымша, What's going on with you? What are you talking about? ары қарай қиын болатын сияқты. Көріп тұрсыңдар ма, ана жерде уже палка тұр қозғалып жатқан. Так, міне, брейнротымызды қойдық, достар. Көріп тұрғаныңыздай, ол секундына 320 доллар алып келеді. Так, әзірше бізге ақшамыз жетпейді оны көтеру үшін, немесе жете ма? Әзірше онда жетпейді екен. Жүр, онда кеттік, апгрейдске кірейік. Осы жерге бізді көрсетіп тұр. Мына жерде біздер қанатымыздың созылатын уақыты 2 секундқа көбейтуге болады, күшті де көбейтуге болады и скорость. Давайте әзірше біз макс спидті көтерейік. Енді скоростіміз кішкене тезірек болады. Oh my. Да, енді бізге бірақ тағы да ақша алу керек. Және қанатымызды болды, ұзарттық. Енді ше, енді көріп тұрғаныңыздай, бізде 12 деп, 12 болса, значит, біздер көбірек ұшамыз, чем обычно. Так, кеттік, келесі брейнротты алайық, достар, келесі брейнротты алайық. Қандай тағы да брейнроттар бар? 38 дейді секундына. Жоқ, аз екен. Мынаны алайық, сені алып кетейік, досым, себебі сен секундына 118 доллар алып келесің. Бонека Амбалабу дейді. Бонека Амбалабу брейнротты білем, әлі Steal a Brainrot режимінен әлі білем. Тағы да апгрейд жасайық, достар. Апгрейдке давайте стаминаны қайтадан көтерейік. Енді тағы да ұшатын боламыз, жақсы. И кеттік, келесі брейнротқа барайық. Келесі бір жақсы брейн, ары қарай ұшайықшы. О, жете алдым, достар, өте жақсы, өте жақсы. Так, сені алып кетейік, досым, себебі сен 666 алып келеді екенсің, бұл өте жақсы. Так, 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 кеттік, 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 достар, жүгіреміз, жүгіреміз. Ойбай, жүгіреміз деппін ғой, ұшамыз, ұшамыз. Ой, жүгіріп, жүгіріп ұшамыз деген қалай кетті? Бұл бізде Капучино Ассасино, 666 доллар алды, өте жақсы, өте жақсы. Так, ары қарай апгрейд жасайық. Мынау не екенін білмеймін, бірақ сондықтан пока что оны алмаймыз, әзірше осыны сатып аламыз. Тағы да стаминаны көтереміз и ары қарай ұшып барайық, тағы да ары қарай ұшып барайық, тағы да ары қарай. О, секундына 10 мың дейді. Сені алып кетейік, досым, сені ұшып алып кетейік қанатымызбен. Мынау кәдімгідей әдемі ұшады екен, мына қараңдар, бір супергерой сияқты. Сені осы жерге қояйық. Тунг Сахур дейді. Тунг Сахур секундына 10 мың алып келеді, 10 мың доллар алып келеді секундына. Біздер көтере аламыз пока уровеньді, көрейікші. Ақшамызды жинап алайық. Міне, енді сені көтере аламыз ба? Иә, көтере аламыз. 360 алып. Ол бізге қатты тиімді емес сияқты, себебі бізге 10 мың алып келетін брейнрот бар, ол үшін қатты қиналмаймыз. Так, сені көтерейік, көтерейік. Енді біз тезірек ұшамыз, байқадыңдар ма? Қараңдар, достар, скоростьті байқадыңдар ма? Тез ұшамыз және біздер уже ары қарай бара аламыз. У, мына жаққа дейін де жете аламыз. Так, мына жақта не бар? Мына жақта 360 дейді секундына, бұлар керек емес. Сені алып қалайық, секундына 2000 алып келеді екен. 2000 деген күшті екен. Так, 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 ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз. У, мынау кәдімгідей әдемі ұшады екен да, достар, байқадыңдар ма? Қараңдар, ұзақ ұша аламыз уже. Так, сен, досым, мына жерге қояйық. Матео дейді. Матео секундына бізде 2300 алып келеді, Тунг Сахур 10 мың алып келеді. Так, мына жерде не бар екен, көрейікші, достар. О, қанатты ауыстыруға болады екен. А, жоқ, бұл робуксқа сатып алу керек. Өкінішке орай, бізге ондай ақша жоқ әзірше. Біздер тағы да стаминаны көтерейік, біздер скоростьті көтерейікші. Мынаны қараңдар, достар, біздің скоростімізді қараңдар. Енді біздер ву етіп өсеміз, мына қараңдар, бір секунд өтпейді. Так, енді алысқа барайықшы, достар, кеттік, алысқа барайық, максимально алысқа барайық, бара алған жерімізге дейін. Давай, давай, давай. Вау, 394 мың дейді секундына. Достар, мынаны алып кету керек, мынаны алып кету керек, срочно алып кету керек. Мынау Сатурниті ғой, Сатурниті. Обычный Steal Brainrot режимінде бар еді осы. Кәдімгідей тез ұшып жатырмын ғой, мынаған қараңдар, достар, кәдімгідей ешкімді жеткізе алмайтындай болып тұр ғой. 394 мың алып келеді секундына, ё-моё, достар. Уровень эпик дейді. Лавака Сатурна Сатурнит. Так, ақшамызды жинап алайық, достар. Бізде уже 6 миллион ақшамыз бар, 8 миллион ақшамыз бар. Так, енді не істейміз? Енді мынау не істейді екен, мен осыны білмеймін, көрейікші. Так, бұл не береді бізге сонда? Қандай күш береді, не күш береді, мен соны түсінбей тұрмын. Мынаны қараңдар, қараңдар, қалай күшті ұшамыз. Так, кеттік онда, тағы да мынаны көтере берейік ары қарай. Кәдімгідей көп ұшамыз, 5 секундта өтетін шығар. Так, тағы да ақшамызды жинап алайық, тағы да апгрейд жасайық. Енді біздер скорость ке апдейт жасайық, енді одан да тез боламыз, кәдімгідей тез. Мана біз біреуін зорға өтсек, қазір деген үшеуін өтіп кеттік. Ойбай, 1 секунд дептім ғой, бір ретте үшеуін өтіп кеттік сразу. Кеттік, ары қарай барайық. Мына жақта уже көріп тұрғаныңыздай мынандай палка бар, соған дейін де жеттік. Так, біздер ары қарай барамыз, кеттік, тағы да ұшамыз, тағы да ұшамыз, достар. Иә, жете аламыз, достар, спокойно жете аламыз. Бұл жерде 6 миллиондікі бар, 17 миллиондікі бар. Ё-моё, 17 миллион. Кавало Виртуозо дейді, достар. Кавало Виртуозо 17 миллионға, конечно, алып кетеміз. Бұндай ақша бізге бұйырмайды да пока что, так что оны срочно алып кету керек. Палка, сен мені қағып кетпей ақ қой, өтініш. Давай, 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 жүгір, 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 давай, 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 давай. И, достар, почти жетіп қалдық. Так, сені, Кавало Виртуозоны, мына жерге қояйық. Мә, біздің скорость іміз кәдімгідей қатты, онан қараңдар, тез жүгіріп жатырмын ғой. Так, кстати, базамызды апгрейд жасайық. Болды, базамызды апгрейд жасадық. Енді бізде тағы да екі этаж бар, өте күшті, өте күшті. Так, мына жақта не бар? А, бұл ақшаны жай алу, ішіне кірмей былай ақша алуға болады. Жақсы, кеттік ары қарай. Пока скорость ті керек емес дамытып, себебі біздің скорость іміз уже кәдімгідей жаман тез. Одан да мынаны дамытайық, бұл бізде ұшатын уақыт, яғни. Ары қарай қайтадан кет. Біреуін өттік, екеуін өттік, үшеуін и төртіншісін өте аламыз ба? Опа, өттік. Енді ары қарай барамыз, ары қарай. Давай, палка, сен мені қағып кетпей ақ қойшы, өтініш. Так, енді тағы да ары қарай барамыз. Опа, кеттік ары қарай, ұшамыз, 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 жетеміз, қанаттарымызбен сербіреміз. И ары қарай жете аламыз ба екен? Мына жақта бірақ екі палка. Давай, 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 надо өтіп кету керек. Өттік, достар, өттік. Бірақ ары қарай че-то біз жете алмайтын сияқты, ары қарай біздер жете алмайтын сияқтымыз. Сондықтан Агарини Ля Полинині алып кетейік. Так, артқа қайтудың өзі қиын болайын деп тұр ғой бізге. Фух, зорға өттім ғой. Так, мына жерден тоқтаймыз, демалып аламыз да и кеттік тағы да. Давай, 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 жүгір. Ойбай, жүгір, қайтадан жүгір деп шатасып жатыр. Ұш, давай, ұш. Ей, ей, құлауға чуть жаздады. Давай, давай, ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз қанаттарымызбен. Так, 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 почти жетіп қалдық, достар, уже кішкентай қалды. Үйге дейін де ұшып барсақ болады осылай. И опа. Так, Лявака Сатурна Сатурнита бар, Кавала Виртуозо, Агарини Ля Пеллини дейді. 18 миллион алып келеді. Ё-моё, достар, кәдімгідей көп. Так, ақшамызды жинап алып, қайтадан біздер Шредейге барайық. Так, көрейікші, қандай брейнроттар бар мына жақта. Көп емес, менікі кәдімгідей ең қымбаты менде екен, 17 миллион деген. Так, онда біздер мынаны көтере берейік ары қарай, себебі бұл бізге как керек болады. Стамина деген мынау не береді осы күш? Мен соны түсінбей тұрмын, не үшін керек? Так, ақшамызды алып алып. Жоқ, скорость керек емес әзірше деп ойлаймын, себебі мынандай скорость пен кәдімгідей өлетін скорость екен, қаласың мынандай скорость пен. Лучше көтере берейік. Мына стамина бар, соны көтерсек болады. Оған бірақ 2,2 миллион керек. Қазір кішкене күте тұрамыз. Мына жерден былай жүгіріп, жүгіріп, давай, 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 давай. Все, достар, 2,2 биллион жинадық. Осылай стаминаны аламыз и кеттік, достар, ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз ары қарай. Енді максимально алысқа дейін бару керек, қаншама ұша аламыз, сонша бару керек алысқа. Так, ең соңғы келген жеріміз міне осы жер болады қазір. А, жоқ, біз мына екі палканы өттік, мен әлі есімде, осы екі палканы біздер өттік. Так, мына жағына барайық. Ей, ей, кішкентай қалды, мен қаға жаздады. Так, мына жаққа өте аламыз ба екен, мен соны ойланып көрейікші. Ал, достар, жете аламыз ба екен ол жаққа? Ой, че-то жете алмайтын сияқтымыз, достар. Ой, че-то қазір қайтыс болып кететін сияқты. А, жоқ, ой, қайтыс болып кеттік, достар, қайтыс болып кеттік. Менің ойымша, скорость керек, сондықтан скорость алайық. Бірақ қазір кәдімгідей ұшамыз, кәдімгідей ұшамыз. Мынаны қараңдар, мына скорость ті қараңдар, ё-моё. Міне, енді тез ұшып жатыр кәдімгі, байқадыңдар ма, достар? Кәдімгі байқалып тұр, маған байқалып тұр то, что менің скорость ім кәдімгідей тез қазір. Так, тоқтаймыз мына жерден 1 секундта буквально. Жақсы, мына жаққа одан да тез өтеміз. Енді өте аламыз деген ойдамын, достар. Көресіңдер, қараңдар, менің ойымша, өте аламыз қазір. Ё-моё, қайтадан мына қызылға. Жақсы, қазір қайтадан қазір өте аламыз деген ойдамын. Так, осы жерге қонайық. Мына қызылға тиюге вообще болмайды екен сонда, ни в коем случае тиюге болмайды. Так, кет, кет, қызылға тимеу керек. Так, осы жерден тұрып и давай, давай, астынан өтіп кетеміз сенің үстінен, астынан, үстінен. Фу, өттік қой, достар. Так, келесі бізде қандай уровень? Келесіне өте алмайтын сияқтымыз әзірше. Әзірше осы жерден бір брейнрот алып кетейік, достар. 20 миллиондікі бар, міне, 20 миллион, осыны алайық. Өзін жеткізу қиын болатын сияқты. Давай, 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 давай. Ух, өттік, достар, ең қиынын өттік. Енді оңайынан өту керек бізге. Оңайынан өттік. А, жоқ, болған жоқ әлі. Ойбай, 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 құла жаздадым, құла жаздадым. Ух, екі рет құла жаздадым жап жаңа. Ту, неге мен жүгіре берейік деп айта беремін? Ары қарай ұшамыз, себебі біздің қанаттарымыз бар. Қанатымыз бар болса, бұл жүреміз деген мағына емес. Так, болды, үйге дейін осылай. Тигролини фрутини дейді, бұл бізде 20 миллион алып келеді секундына. Так, бізге ары қарай уровеньге жету үшін, менің ойымша, әлі көп зат керек сияқты, әлі көп зат керек сияқты. Как минимум скоростьті точно көбейту керек бізге. Скоростьті точно көбейттік. Енді үлкен скорость болса да мына жерде, бірақ ар жақ. Так, бізде стамина әлі 56. Винг стамина, көріп тұрсыз, бізде әлі пока әзірше 56. Так, достар, біздер 8 биллион жинадық жап жаңа. Бір стаминаны қоса аламыз. Енді тағы да бір стамина қосу үшін бізге 6-да 7 биллион керек. 6-да 7 биллион, әзірше 5-те 5 биллион. Так, пока что ақшамыз жиналып жатқанша, басқа адамдардың базасын кіріп көрейік. Мына жақта көбісі ондай қатты қымбат емес екен енді. Ой бойу, мына басқа адамның базасына кіру де қиын сияқты. Так, осы жерде бұ да 803 мың доллар секундына. Ну, қатты көп емес екен бізге қарағанда. Бізде кәдімгідей көп. Бізде қазір стамина, көріп тұрғаныңыздай, 60-тан 60. Енді бізге жету керек, келесі уровеньдерге жайлап жетіп бастау керек. Кеттік, кеттік, ұшамыз, ұшамыз. Так, мына жерден тоқтаймыз, осы жерден тоқтап, демалып аламыз и қайтадан ұшамыз, қайтадан ұшамыз. Осы жерден тоқтаймыз, оң жаққа кетейікші, оң жақпен ұшып барайық. Так, мына жерді өттік, енді мына жерді өтеміз. Мына жерден де біздер өттік, сәл қиындау болмаса. Фух, чуть қалды, кішкентай қалды, тиюге жаздады. Так, міне, ең қиыны осы сияқты, менің ойымша. Өте аламыз ба? Өттік. Так, енді че-то жете алмайтын сияқтымыз біздер. Или жете аламыз ба? Ай, жете алмадық, жете алмадық, достар, жете алмай қалдық. Бірақ менің ойымша, бір фишка бар сияқты, мен жап жаңа байқадым. Короче, егер ұшқанда осылай ұшып барсаң, кішкене азырақ пайдаланатын сияқты. Мен жаңа ойындағы багты тапқан сияқтымын да, ойындағы багты тапқан сияқтымын. Мынаны қараңдар, қазір біздер, ой, қайтадан құлап қалдық. Жақсы, кеттік ары қарай, ары қарай кеттік. Ұшамыз, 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 ұшамыз. Иә, бұл ойында мен баг тапқан секілдімін, себебі мысалға қараңдар, егер обычно ұшатын болсақ, ал егер біздер былай істеп тұрсақ, қараңдар, міне, мен ойында баг таптым, ойында баг таптым. Ол өте күшті, бізге керек болады. Баг арқылы тек құлап қалмасақ болды и кеттік. Бірақ главный осы ең қиыны мен үшін, осы ең. Так, ары қарай осылай ұшып барамыз жаңағы багпен. И осы жерден багты использовать ету керек. Міне, осылай багты использовать етеміз, багты использовать. Давай, давай, давай! Ух, жеттік, достар! Космик Ария деген жерге жетіппіз біздер. Стоит па бар ғой, көрейікші, ар жақта не бар? Жету үшін неше керек? Ойбай, керек емес, че-то жете алмайтын сияқтымын ар жаққа қарай. Пока что осы жерден бір брейнрот алып кетейік, сосын үйге қайтайық. Үйге қайтудың өзі қиын болайын деп тұр ғой қазір. Так, 93 миллион бар, 73 миллион, о, 1,9 биллион бар. Мынаны енді үйге точно жету керек. Мынаның аты Пахарахмат Матина деген ат. Осымен енді үйге жете аламыз ба екен? Сол қиын болып тұр маған. Жетіп көрейік. Өтейік, өтейік, өтейік. Астынан өттік, жеттік, достар, жеттік. Бірақ бізде ең қиыны әлі алда, ең қиыны әлі алда, ең қиыны әлі алда. Өттік, достар, бұдан өттік, ең қиынынан өттік. Енді ең оңайы деп өліп қалып жүрмейік қазір. Йо, чуть чуть, кішкентай қалды өле жаздауға, кішкентай қалды өле жаздауға. Так, сенен өтеміз, сенен былай өтеміз и болды. Ары қарай уже қиналмай үйге дейін де ұшып барсақ болады. Иә, особо қиналмай осылай ұшып барсақ болады. И болды, достар, келдік үйге, үйімізге келдік. Енді екінші қабатымызға көтерілейік и бұны осы жерге қояйық. 2,3 биллион секундына алып келеді бұл дегеніміз, өте күшті. Так, ақша ары қарай жинаймыз, достар. Қазір тағы да өту керек бізге бір уровеньді. Тағы да бір уровень өтсек, осымен бүгінгі видеоны аяқтасақ болады, себебі екінші частьпен салмасақ, білмеймін, ұзақ болып кететін секілді. Так, достар, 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 міне, ақшамызды қайтадан жинап аламыз. 98 биллион. Бізге мынаны көтеру керек, себебі бұл бізге өте керек болып тұр қазір. Так, и әрине, скорость те керек бізге қазір, бірақ кішкене күте тұрайық, ақшаны тағы да жинап алайық. Бір где-то 5 минуттай күте тұрайын, сосын барып, немесе 5 минут емес, даже қазір де көрсек болады. Барах Рахмат па, қалай еді аты, білмеймін, ұмытып қалдым. Осы, короче, бізде 2,3 биллион алып кетеді, секундына алып келеді 2,3 биллион, кстати. Так, достар, біздер қайтып оралдық. Міне, 286 миллион жинадық, 288. Так, мына жақтан неше жинаймыз? 290, 294 миллион. Скоростьті көтереміз бе, әлде стаминаны көтереміз ба? Давайте скоростьті көтерейік. Осылай екі рет көтерейік, сосын қайтадан ақшамызға барып қайтайық. Соңғы рет ақшамызға барып қайтайық. Ұшамыз, ұшамыз, екінші қабатқа көтерілеміз. Осы жерден ақшамызды аламыз, скоростьті көтереміз. 154. Енді біз одан да тезбіз. Кеттік, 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 ұшамыз, ұшамыз, достар, ары қарай ұшамыз. Енді біздіңгі мақсат манағы өткен жерімізден тағы да өту керек бізге. Ойбай ай, ойбай ай, скорость деген кәдімгідей үлкен ғой менде деген, сондықтан уже. Ö! Так, ары қарай ұшамыз, ұшамыз, достар, ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз и осы жерден тоқтаймыз. Так, осы жерден тоқтаймыз. Сосын, туй, не болып кетті, достар? Неге өле беремін бір жерден? Қалай өле беремін, мен соны түсінбей кеттім. Так, сенен былай өтіп кетеміз и осы жерден тоқтаймыз. Ең оңай уровенінен өліп, ең оңай уровеннен өліп қалып жатырмын. Бұл қалай болғаны сонда? Бұл қалай болғаны, достарым? Бұлай болмайды. Жартысын почти өттік десек болады, жартысын почти өттік десек те болады. Так, астынан түсіп өтсек ше? Астынан түсіп өтуге де болады екен, кстати. Так, осылай көтерілеміз, осы жерден тоқтаймыз. И міне, осы жер еді ғой, ең қиыны осы жерде еді. Так, жете аламыз ба? Ай, жете алмайтын сияқтымыз ау че то мына жер кәдімгідей. Мынаны қараңдар, мен әлі жеткен жоқпын. А, чуть-чуть. Бұл осы ойынды өтуге чуть-чуть кішкентай қалып тұр, достар. Өздерің көрдіңдер жаңа қандай жетпей қалғанын бізге. Так, онда қазір тағы да ақшамызды алып алайық. Енді өте аламыз деген ойдамын. Стаминаны көтердік и скоростьті тағы да екі рет көбейтейік. Болды, енді өту керек, точно өту керек, достар. Енді мен өзіме сенімдімін. Бұл мен ойладым, осы видеоны әлі жалғастырамыз деп, бірақ, яғни, жаңағы біздің жеткен жеріміз кәдімгі соңғы брейнрот осы режимда. Бұған енді біздер қазір жету керекпіз. Так, осы жерден өттік қиын жерінен. Келесі уровень, бұны астынан өтеміз. Біз мана астынан өттік, астынан өтеміз. Главный лаваға тиіп қалмау. И міне, осы жер, достар, ең қиын жері осы жер, жаңа біз өте алмаған жер. Күштерімізді жинап алайық, достар. Лайкты басып кетің. И біздер қазір соңғы уровеньге аттанамыз, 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 ұшамыз, ұшамыз. Давай, давай, давай. Көрінген сияқты еді бізге. Енді өту керек сол жаққа дейін бізге. Давай, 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 давай. Ту, қайтадан жетпей қалған деп тұр. Мен бір қателік жасап жатқан сияқтымын, достар, мен білмей тұрмын. Немесе мен бір қателік жасап жатырмын. Кішкентай қалып тұр бізге, кішкентай, чуть чуть қалып тұр, чуть чуть жете алмай тұр. Так, скоростьті көтеріп жіберейік қайтадан. Осылай басып тұрғанның кесірінен жете алмай тұр. Олай болса, онда бізге қазір чисто ұшу керек. Қазір көретін боламыз. Ары қарай кеттік. Так, мына жерден енді өте аламын мен уже. Қанша рет өттім, бұл қиын емес уже маған. Астынан өтемін. Жақсы, мына жерден үстінен өтіп кетейік. Болды, астынан өттік. Міне, осы жерден қадалып тұрмыз біздер. Так, тағы да өту керек. Бір, екі, үш. Кеттік, кеттік, ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз до конца, ұшамыз до конца. Давай, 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 давай. Кеттік, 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 ұшамыз, ұшамыз, ұшамыз. Мә, жете алмай қаламыз ба қайтадан? Қайтадан жете алмай қалдық. Ё-моё, явно мен че то дұрыс жасамай тұрмын, достар. Мен бір затты дұрыс жасамай тұрмын, мен бір затты дұрыс жасамай тұрмын, либо мен түсінбей тұрмын неге жете алмай жатқанымызды. Так, скоростьті қайтадан көбейтеміз, скоростьті қайтадан көбейтеміз. Так, сені уже оп оңай өтіп кетіп жатырмын мен. Сені қорқатын едік, сендерден де қорқатын едік, бірақ сендерден де қорықпаймыз қазір біздер. Мына жаққа тұрамыз, мынаны астынан өтеміз, бұны біздер үстінен өтеміз, ал мынаны астынан өтеміз. Қайтадан біздің ең қиын жерге келдік. Так, енді қалай өтсек болады? Осылай өтеміз бе әлде или осылай өту керек сияқты? Міне, осылай басып тұрып, кәдімгідей скорость азаяды, бірақ. Так, давай, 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 жететін сияқтымыз, достар. Уху! Біздер жеттік. Мен түсіндім қалай өту керек екен. Просто былай басып тұру керек екен, осылай басып тұру керек екен. Міне, достар, год брайнрот, біз бұған жеттік. Енді, достар, қазір год брайнрот, бірақ бізге көрсетпейді екен, бізге көрсетпейді екен. Енді бізге үйге жету керек еще, үйге жету керек. Ё мое, бұны екінші рет өту керек қазір. Өте алмай қалсақ, бұл ұят болып қалады, достар, ұят болып қалады. Давай, давай, давай. У, ей, йо. Қалай өте алмай қалдық жап жаңа? Блин, достар, қалай өте алмай қалдық? Мә, Қалай өте алмай қалдық жаңа? Чё за фейл болды мынау? Ұят болып қалды ғой, ұят. Кеттік енді қайтадан. Басқа бізде не жоқ, вариант жоқ, басқа вариантымыз жоқ. Қалай біз өліп қалдық жаңа? Мен өзім бұлай өлем деп ойламаппын. Енді әлі өзіме ашулымын, достар. Бұлай өліп қалу ұят екен, шынымен ұят екен. Бірінші енді ұят, өзімнен ұят болғанымен, бірақ сендердің алдында ұят. Так, кеттік. Енді жаңағы тактикамызбен ұшамыз, осылай пробелді басып тұрамыз. Так, қайтадан пробелді басып тұрамыз, өтеміз. Так, қайтадан пробелді басып тұрамыз. Міне, Брайнрот Годқа жеттік, Брайнрот Годқа жеттік. Бірақ бұл 3 минуттан кейін шығады екен тек. Йо, онда әзірше күте тұрайық, достар. 3 минуттан кейін қайтып оралатын боламын. Так, достар, 9 секунд қалды. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и Брейнрот Год. Достар, біз бұған екінші рет жеттік. Енді біздер үйге дейін аман есен ұшып бару керек. 1, 2, 3, кеттік. Так, 60-қа дейін жеткіздік и осылай ұшып барамыз 50-ге дейін, 50-ге дейін осылай. И алып, так, 40-қа дейін, сосын былай қайтадан 30-ға дейін осылай ұшып барамыз, сосын 20-ға дейін осылай. Давай, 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 кішкене қалды, кішкене қалды, кішкене қалды. Біздер осы жерден құлап қалып едік қой бір осы жерлерден. Мына жерден астынан өтеміз, мына жерден астынан өтеміз. Так, мына жерден үстінен өтеміз, мына жерден астынан өтеміз, мына жерден үстінен. Болды, осы жерден тоқтаймыз, тихо. И осы жерден, так, мына жерден былай өтеміз, үстінен, астынан, үстінен. Так, тоқтаймыз, мына жерден тоқтадық, былай өтеміз. Чуть қалды тиюге бізге. Так, мына жерде енді бір палка. Так, бір палканы былай өтіп кетеміз и болды, достар, үйге жеттік да. Иә, жеттік, достар. Біз осы ойынды өттік деп официально айта аламын, себебі біздер брейнротты алдық. Чилитейра Билитейра дейді, Чилитейра Билитейра дейді. Бұны біздер үшінші этажға қояйық, осы жерге қойып қоямыз. Қараңдар, қандай әдемі брейнрот! Біздің бүгінгі ең соңғы брейнрот, себебі одан кейін уже, яғни басқа ең максималды уровень осы. Ал, достар, сендерге егер де осы видео ұнаған болса, өтініш, лайк басып, комментарий қалдырып, каналға тіркеліп кетейік. Сендермен болған мен, Турбо Қазақ. Тағы да осы каналда сендерді күтетін боламын. Қош, сау болың.